Кентау қалалық полиция бөліміне отбасылық жанжал туралы хабар келіп түсті. Шақырту бойынша келген учаскелік полиция инспекторлары тұрғынның ас үйінен құрамында есірткі заты бар 8 түп өсімдікті тапты. Заттай дәлелдемелер сараптамаға жолданып, бұдан ары қарай оқиғаға байланысты толыққанды тексеру жүргізу үшін күдікті полиция бөліміне жеткізілді. Қазіргі таңда оқиғаның толық мән-жайы анықталып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Түркістан облысының аумағында қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге, криминогендік жағдайды жақсартуға, құқық бұзушылықтар мен қылмыстарды анықтауға және жолын кесуге бағытталған құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы жүргізілуде. Кентау қалалық полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторы республика аумағында құқық тәртіп профилактикалық жүргізу барысында 8 дана көкнар есірткі заты анықталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда сот-психотропты сараптама тағайындалды.